Барлықтарыңызға сәлем. Сіздердің қазіргі уақыттарыңызға сәттілік тілеймін. Сіздерге тағы да осындай жүн түтетін аппараттың видеосын салып отырмын. Тура видеодағындай дезинфекция жасап, шырағы бар, құрт құмырсқаны өлтіріп, дайын күрпе қылып майда қылып, әдемі қылып шығарып береді. Ал енді кішкентай аппарат бар, ол қатты жүнменен мақтаны қоқсығын тазаластырып, майда қылып түтіп беруге көмектеседі. Осындай аппарат жайлы білгілеріңіз келсе, байланыс 8707 122 4321. Доставка бар, бөліп төлеу барлығы қарастырылған. Жақындарыңызбен бөлісіңіз. Ең әуелі бастан аяққа бізді қолдап, алтын бармақтарыңызды басып отырған әрбір асыл жандарға кәсіптеріңізге береке берсін. Әрқашан табысты болыңыздар. Әрбір қазақтың төрінде әрқашан бірде бір кәсіп төрінде дүркіреп жүре берсін.